Осы жиында айтылған мәселелерді талқылау үшін біз студиямызға мәжіліс депутаты Нұрлан Дулатбековті шақырдық. Кеш жарық, Нұрлан Орынбасарұлы, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Бірден әңгімемізді жиын барысындағы көтерілген мәселелерден бастасақ, жалпы мәжіліс депутаты осы пленарлық отырыстарда түрлі түйткілді мәселелердің аясында сұрақтар, депутаттық сауалдар жолдап отыратыны белгілі баршамызға. Дегенмен де белсенділік танытып, өз көзқарасын айтып, халықпен етене жақын болу, жалпы заң шығарушы органның барлық депутаттары осы тұрғыда өз позициясын ұстау керек деді бүгін елбасы. Өзіңіз осы жайында не айтасыз, не істеу керек деп ойлайсыз белсенділік таныту үшін? Ең алдымен мына студияға шақырғаныңызға көп рахмет. Шынында да бүгінгі үлкен өзекті мәселе талқыланды. Осы жиында елбасы біздің партиямыздың төрағасы біздің депутаттардың алдында тұрған үлкен үш міндетті айтып кетті. Ол сол біздің жұмысымызда күнделікті өзіміздің мынау заң шығару процесінде және осы Нұр Отан партиясының мүшелері жаңағы соның фракциясының мүшесі ретінде де біздің алдымыздағы үлкен өзекті үш мәселе тұр. Ол ең алдымен қоғамның тұрақтылығы және мынау Қазақстанның екінші жағынан өркендеуі, үшінші жақта халықтың әл ауқатын көтеру мәселелері. Бұл біздің негізгі міндеттеріміз. Бүгінгі жиында осы сайлауалды біздің бағдарламамыздың орындалуы және біздің алдымызда осы халықтың сенімінен шығуын қандай жұмыстар атқаруымыз керектігі кеңінен сипатталып және үлкен алдымызға үлкен міндеттер қойылды. Мен айтар едім, осы сессиямыз басталғалы бері бізде мынау сол Нұр Отан партиясы оның фракциясына деген талаптар күннен күнге осындай жандандырылып соның жұмысы жанданып келе жатыр. Міне соңғы кездерде өздеріңіз байқаған боласыздар, бұрынғы біз парламенттің тек қана пленарлық отырыстарынан ғана жаңағы тікелей эфирде шығып онлайн режимде жұмыс жасап отыратын болса, қазіргі кезде комитеттер, оның үстінде жұмыс топтары, үкіметтің дауларының барлығы да сол онлайн режимде бұл халықпен бір-біріміздің байланысымыздың жаңағы нығайып келе жатқандығын көрсетеді, ашықтықты процестің көрсетеді. Бұл жұмыста біздің алдымызда қандай міндеттер тұр дегенде айтар едік, біз өзіміздің осы алтыншы сайлауға шыққан кезде алдымызға партия үлкен міндеттер қойған болатынбыз. Біздің негізгі міндетіміз мен осы қалған уақытымызда сол сайлау алды бағдарламамыздың барлығын 100%-ға орындау. Міне біздің барлық жұмысымыз және осы өзіміздің алға қойған барлық міндеттеріміз осыдан туындайды. Міне біз келесі жетіде 3 жылдық бюджетке нақтылау жұмыстарын жүргіземіз, сонымен жұмыс жасаймыз. Сол кезде де біздің алдымызда қойылған үлкен міндет сол сайлау алды бағдарламамыздағы айтылған уәделеріміз, сайлау алды бағдарламадағы біздің негізгі платформамыздың 100% орындалу үшін не істеу керек? Міне осыған бағытталатын болады. Жақсы аға, дұрыс қой, бірақ енді халықпен байланыс деп жатсыз. Енді халықтың барлығы аймақтарда, өңірлерде. Сіздер енді көбінше мүмкіндігінше халықпен мұң-мұқтажын тыңдап, жиірек кездесуге тырысып жатсыздар. Өңірлерге сапарларыңызда көбірек былайша айтқанда мәселелердің барлығын өздеріңіз көзбен көріп тыңдайсыздар. Көбінесе қазіргі таңда халықтың аймақтардағы жалпы негізгі туындап жатқан мәселелер қандай деп ойлайсыз? Өзекті. Және оларды қалай барынша тезірек шешу қажет? Қандай жұмыстар атқарылу керек сіздердің тараптарыңыздан? Біздің тарапымыздан ол туралы елбасы, партия төрағасы нақты-нақты міндеттер қойылды. Ең алдыменен халықпен кездесуде. Біздің мына қоғамды толғандырып жүрген мәселелер бойынша біз белсенділік танытуымыз керек. Сонымен қоса істеліп жатқан, атқарылып жатқан жұмыстар, жеткен нәтижелерді сол халыққа жеткізіп отыруымыз керек. Бірнеше цифрларды айтып кетейін. Мысалы, соңғы бірнеше жылдың ішінде, мысалы, 430 мыңға жуық жаңа жұмыс орындары ашылды. 2700 километр жаңағы жол салынды. Және тағы да қаншама тұрғын үйден, және мынау жаңа шағын бизнес, орта бизнесті ашудағы жаңағы үлкен жетістіктеріміз бар. Міне біз соны ең алдыменен халыққа жеткізуіміз керек. Оның әртүрлі формалары бар. Яғни шешілген нәтиже бар, оны жеткізу керек, білу керек. Және халық сол қандай нәтижелерге жеткіздік? Немесе сол нәтижелерге жетуде қандай қиындықтар бар? Соларды бірлесіп талқылауымыз керек. Міне осы ретте сын пікірлер де айтылды. Оның ішінде әсіресе сіздермен
оның ішінде мынау журналистермен, жаңағы халықтың бұқаралық ақпарат өкілдерімен кездесу, интервью беруде, ашық белсенділік танытуда кейде жұмыстарымызда мәселелер бар екендігі де айтылып кетті, біз оны білеміз. Сондықтан да біз қазіргі енді өңірлерге шығу өзіміздің регламент бойынша жүзеге асып жатады. Бірақ енді оның қандай формалары болады, қандай жолдары болады, біз оны өзіміздің фракцияда да талқылаған болатынбыз. Және біз бүгінгі күндердің талабынан туындайтын жолдармен де жүруіміз керек. Оның әртүрлі жолдарын қарастырып, ең алдыменен істеліп жатқан жұмысты халыққа жеткізуіміз керек. Дұрыс, ашық жеткізу. Етене жақын болу дейсіз. Етене халыққа жақын. Нұрлан орынбасарлы, уақытыңызды бөліп студиямызға арнай келіп сұрақтарымызға тікелей эфирде жауап бердіңіз. Сізге көп рахмет.